Сұрау бар судың сапасы сын көтермейді. Шет ауданындағы Еркіндік ауылының тұрғындары таза ауыз судан тарығып отыр. Су құбыры болмағандықтан Еркіндік ауылының тұрғындары суды еркін тұтына алмайды. Салдарынан денсаулыққа зақым келіп, мұндағы тұрғындардың әрбір екіншісінде бүйрекке ота жасалады. Суды Еркіндік ауылының тұрғындары тек құдықтардан алады, ал ол суда тұз бен металдар өте көп. Ауылда 400 адам тұрса, соның барлығының денсаулықтарында кінәрат бар. Ауыз су мәселесін айтамыз деп ауызымыз құрғап бітті дейді тұрғындар. Біздің ауылдың екінің бірі, даже школьник балалардың өзі де давление болады. Неге? Ауылдың бәрі үлкен жасы давлениемен ауырады, гипертония. Ауыратын себептері біздің суда тұз көп пен металл несі көп, өте көп. Соны анау мочеточниктерім Почкин жоғарыда 5 мочеточник дұрыс жұмыс істемейтін соль жиналғаннан кейін екінің бірі сол бізде инсульттан қаншама жас адам неге өліп қалды. Су жаңағы шәйнекке бірелі болып қақтырады. Бүйректен жаңағы мына еңбектеген баладан қартайған шалға шейін барлығы ауырып жатыр. Осы мына ауылдың батыс жағынан 3-4 шақырым жерден мол су қоры табылған. Баяғы Ақбұлақ деген бағдарлама болды да, соныменен жасаймыз деген. Мінекей айта-айта, Алтайды жамал апам қартайды дейді ғой, сол тәрізді. Сол қалпы жатыр сол. Биыл жасаймыз, келесі жыл жаса, әлі келе жатыр, әлі 10 жыл болды осы су тартамыз дегеніне. Скважинасын қазықпайды үстіден 1,5 шақырым жерде. Әлі тұр, жоқ. Ауылдық округ әкімі бұл мәселеден хабардар екенін айтады. Өспен ауылдық округінің 4 кентінің екеуінде су құбыры жоқ. Олар оны 2017 жылдан бастап шешуге тырысуда. 2022 жылы олар жобалық құжаттаманы әзірледі, бірақ ол мемлекеттік сараптамадан өтпеді. Аудан әкімдігі мәселенің шешімі алыс емес дейді. Судың мәселесі қазір толыққанды 2019 жылы келісім шарт негізінде басталып, проекті жұмыстар жасалды. Бүгінгі күні қазір таңда енді сараптамадан өткізу жұмысы қалды. Сараптамадан өткен жағдайда біз қаражаты белгіленгеннен кейін толыққанды біз облыста республикада қаражат сұраймыз. Бізден жаңа сараптамадан өткен бетте нақты бағасы жобасы қойған бетте біз сол жобамен халыққа міне ағайын құжат дайын дейміз де, сосын қаражат бөлінген ғана тосамыз. Қаражат бөлінген бетте уже Еркіндікте дәрігер жоқ, амбулатория бос тұр. Жолдың өзін жол деуге келмейді. Әкімнің айтуынша жолдарды күтіп ұстауға жауапты мердігер жақын арада Еркіндіктен Жарық Ағадыр тас жолына дейінгі жолды қалыпқа келтіруге уәде берген. Ұзындығы 86 шақырым жолды 2025 жылға дейін асфальттау жоспарланған. 21-ші ғасырда таза суға зар болдық. Айта-айта басшыға қартайып мініш ал болдық. Бір бүйректен айырып жүре алмайтын сал болдық. Момұқтардың ауылдың түсінетін жан бар ма? Шұңқыр апан ойылған шойқы жолдары түзелгенін көре алмай кетеміз бе арманда. Жандос Бақытұлы, Данил Заславский, 5-ші арна.